the melody of different instruments, a new style of an ancient music composition. The sound of the steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. There are a lot of compositions in Kazakh folk music with different genres. One of them is composition for customs and traditions. The composition Zulkiya's song is folk music. This folk song is about an ancient tradition when a Kazakh girl married to the man whom she did not love, and her tears were shown. Constantly, music compositions which were written by women are full of yearning. Мына Zulkiyaның әніндегі оқиға да сондай. Оспан деген байдың атақты үлкен сондай бір малы мыңғырған өте дәулетті кісі болады, Оспан деген бай. Сол кісінің Zulkiya деген қызы болады. Subsequently, this Zulkiya's song is such a sad story. There was one rich, well-known person with the name of Osman. He had a daughter, Zulkiya. Since her childhood, she was close to art. She was clever and educated. In that time, educated meant not to graduate from university. It had a meaning when people were close to art. But there were people who graduated university and didn't have enough knowledge. She was a star of the festival in her village. She sang a song with an accordion. She was married to one rich man without her approval, as it was a time when rich people married the rich and poor married the poor. Her husband was not happy with her. She sung a lullaby for her baby. He did not pay attention to her, even she was not able to talk with him. He was a greedy, rich person who didn't trust these cattle to the shepherd, and he took care of them himself. He thought only about his cattle. One day, Zulkiya sang a song while she was swung in a cradle. It is better to be a person with whom you understand than to live with a bad person. This is the history of this composition. Малында басқа біреуге бақтырмай өзі бағады екен, жаңағы барған жері күйеуі. Сонда енді малдың артына кеткен сол адам болып тұр ғой, соған көңілі толмай Zulkiya бесікті тербеп отырып айтады дейді. Бір жаманға қор болып кеткенімше, бір жақсымен болсамшы компания деп. Содан қалған оның тарихы сол енді. Шығаннан шықса даусам, асқақ
тойда ой, дәріғол бастатпаған. Әйгіленші болған ағам мұхит, кетіп тау бір белгісін ай, дәріғол тастап маған ай. Кетіп тау бір белгісін тастап маған. This is a folk composition genre which was written for the Kazakh folk singer Iskander Hasangaliyev. There are few composers who wrote folk compositions. Iskander's song structure didn't lose the national root. A motherland song is an anthem composition. All his compositions were written in national and traditional genre. Composition which has been written in a traditional genre has a different structure. Әйгіленіп болған айнам көзідің, әуені аспанымды ой, дәріғол асқақтаған ай. Әуені аспанымды асқақтаған ай. Әуені аспанымды асқақтаған ай. Бұл енді сол ана кезінде Атырау мен Оралдан ән оздырған Мұхит бабамыздың сол рухын сағынып шығарылған ән ғой негізі. Бұның құрылымдық ерекшелігіне келетін болсақ енді, Constantly, this is a song which came from Atrau and Oral by our grandfather Mukhit. If we will stop the structure of the song, there are low and high sounds in the folk music. As in most compositions, it is compulsory. The volume of the music sounds high and then a low level. You can hear all elements in the composition of Mukhit. For example, when I first heard it, I did not think I can forget those songs. I heard it once and the next day I produced it. This composition is as other folk compositions which were written by the steppe of folk music. Сабақта жүргенде. Оны Рамазан ағамыз бір жай ғана сабақтың үстінде айтып бере салды. Содан байқатпай жазып ала қойдым да. Содан ертесінде әкеліп өзіне тапсырдым. Аға, мынаны қате жерлерін көріп беріңізші деп. Сондай үйренген әніміз оқып жүргенде. Енді бұның дәстүрлі әннен ешқандай бір бөле жара қарайтын ештеңесі жоқ, соның ізімен жазылған ән. Бес ол қошаман болай, қайтып келмес ол жастықтың ол, ей ойлауған мен
Өң тозып ай, суалды ай, тамыр біткен ал, үміт жағал, ей жас күніңнен жалған қолыдан Бес ай қайтайын алып, жалған келемес маған. Subsequently, there are a few composers who wrote a composition about youthful life. Especially, there are a lot of songs which is for the ages between 18 to 25, but their structure is similar. There is not enough longing regarding the youth. All compositions 25 years old were written by the composers when they were at this age. Алтынғай қола тұтқавай, болам екен ау, өңілім ау, ей жаман жарғау, жалған толам екен. Тұйғынды бай ұстағаным ай, қарға шықтың ау, қарғау, ей пәндәу ғашық, жалған болам екен. Бес ай қайтайын алып, жалған келемес маған. Басқа 25-термен салыстырғанда бұның ерекшелігі енді диапазон жағынан кеңдігі деп айтуға болады. Constantly, his composition of 25 years old is singular from other compositions with the diapason. It requires a great and wide breath and voice. It is unique with its diapason. From the other way, it is a minor song full of yearning. I think it is singular with such a structure. Кішкене мұңы да бар, өзіне тән бір сағынышы да бар. Ерекшелігі сол деп ойлаймын.